Мемлекет башысы халыққа жолдауында отбасылық тұрмыстық бұзушылықтың алдын алу туралы баса айтты. Әсіресе жасөспірімдерге қатысты әртүрлі жағдайлардың алдын алу керектігін айтқан еді. Бүгінгі таңда бала тәрбиесінен жалтарған 318 ата-ана полиция бақылауында. Олармен күнделікті жұмыс істеліп, алдын алу шаралары өткізілуде. Жалпы, өткен жылы бала тәрбиесінен салғырт қараған 546, кәмелет жасына толмаған балаларын түнгі ойын-сауық орталықтарына және үйінен тыс жерлерге жіберген 3000-нан астам ата-анаға әкімшілік жаза тағайындалды. 261 ата-ана бала тәрбиелік құқығынан айырылған. В учебных заведениях совместно с психологами проводится анкетирование учащихся по выявлению фактов насилия. Мектептерде психологтармен бірлесіп, зорлық-зомбылық фактілерін анықтау бағытында әртүрлі сауалнамалар жүргізудеміз. Зорлық-зомбылықтың интернет арқылы жасалатын түрін де анықтауға күш салудамыз. Яғни на снижение количества преступлений, совершенных в отношении несовершеннолетних. Сондай-ақ, отбасылық тұрмыстық бұзушылық 3%-ға азайған, ал мектептерде бейне камералармен қамту арқылы да оқушылардың қауіпсіздігін алдын алу көзделген. Алда уақытта бұл бағыттағы жұмыстар өз қарқынымен жалғаспақ. Жанасыл Серікбол, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.